Сен едің, бір бүршігің мен едім. Қолым қысқа демедің, қолтығымнан демедің. Рахмет, туған ел. Қазақ деп соққан жүрегі. Қайырлы күн, Әлихан Бөкейханов атындағы орта мектебінің ұстаздары, оқушылары мен қызметкерлері! Алғыс айту күніне арналған құттықтау сөздеріңізді қабыл алыңыздар. Әлихан Бөкейханов атындағы орта мектебінің өзін өзі басқару ұйымы алғыс айту күнін пайдалана отырып, мейірімі шексіз, аса қайырымды қазақ еліне және де кең даламызға алғыс айтқымыз келеді. Және мектебіміздің көркеюіне, жандануына зор үлес қосып, балалардың білім алуына жағдай жасап жүрген аяулы ана, ұлағатты ұстаз, мектебіміздің директоры Шолақова Нұргүл Төленқызына үлкен алғыс айтамыз. Саған сүйедім арқардай. Алғаш қолға қалам ұстатып, білім нәрімен сусындатқан, бастауышта білім берген ұстаздарымызға мың алғыс. Арқардай ауып жүргенде арқамды саған сүйеп. Осы өмірді сыйлаған ата анамызға, бауырларымызға мың алғыс. Әртүрлі салада бізге бағыт бағдар беріп отырған мектеп әкімшілігіне мың алғыс. Рахмет саған. В честь Дня Благодарения хочу выразить слова благодарности нашей стране за предоставленные возможности. Ессіз, көзсіз. Хотелось бы также поблагодарить учителей нашей школы за то, что они вкладывают так много трудов, и поблагодарить, самое главное, учителя начального класса, то, что дали нам начальные знания в старшее звено. В День благодарения хочу, во-первых, поблагодарить родителей за прекрасное детство. Жүрмін ғой.